Кетіп бара жатырмын да, и банкоматқа кірдім да, 100 000 теңге шешейін деп жатырмын. Не үшін екенін уже білетін шығарсыздар, иә? Мен айтқан тұғым, менің өлеңімді кім басынан аяғына дейін біледі, айтып берген адамға сразу моментально 100 000 беремін. Ал кет. Так, ровно 100 000 теңге. Все, рахмет. Короче, Аға. Менің өлеңім шықты ғой, білесің ба, недавно? Қандай өлең? «Сен ойлап» деген. Жоқ, естімеппін. «Сен ойлап» деген, білмейсің ба? Басынан аяғына айтып берсең, мен саған 100 000 теңге беретін едім. Дәл қазір сондай челлендж болды, қазір шығып бара жатырмын, короче. Білмейсің А, ба? Шынымен ба? Жоқ, Иә, білмейді все, екенмін. онда жаттап ал онда. Все, қазір басталды, короче. Все, хорошо. Все, давай. Қай Сәттілік. жерде боласыз? Білмеймін, по городу ғой. Келейін онда. 24 на 7 ғой. Мен Көріп өзім қаламыз. әншімін жалпы. А. Ән жақсы айтамын. Хорошо. Егер жаттап, бір жерде көрісіп қалса, Көреміз енді. Всё, Хорошо. Бұйырса. Давай. Менде мынандай ситуация болады: мен, короче, банядан шығамын и бүйтіп, короче, алдыма қарап қалсам, бір тәте тұр, короче, қасында екі қызы, по моему, бір баласы бар. Сосын маған тұрады да, короче, «Сіз деген Қосылақтағы әдемі, ой, несі құрсын», и сөйтіп, короче, «Сіз Қосылақтағы Аида емессіз ба?» дейді да маған. Сосын мен я такая, сосын «Иә, тәте» десем, тұрады да, «Жаңа жылыңызбен», бір бәле айтып жатыр да. Сосын «Сізбен бірге болсын», анау мынау деп сөйттім. Сосын тұрып: «Сіз өмірде вообще басқа қыз екенсіз ғой, кіп кішкентай екенсіз ғой, там боянбасаңыз да әдемі екенсіз ғой» дейді. Сосын я такая: «О, фотоға түсіріп алайыншы», сен бірдеңе айт. Мен деген үстіме деген ағамның анау военный несін киіп алғанмын, басымда капюшон, короче, арқамда, короче, жап жасыл сумка. В общем, е, құрсын дедім. «Тәте, пожалуйста, киім түсейікші, мен түрім көріп тұрсыз ғой» десем, «Ничего, ничего, әдемі тұрсың» деп. Конечно, ол кісілерге ол нәрсе нормально тұра береді. Сен енді Евразияда отырғаннан кейін, это для тебя это ненормально. И сосын тұрып: «Сен өмірде де былай боянбасаң да әдемісің», анау мынау дейді. Сосын айтамын ғой, короче, ше. Сөйтіп, короче, өзінше болып қалма ана сөздерінен кейін. Содан кейін айттым: «Тәте, мен мына жерде бір 2 шақырым жерде, короче, мен сол жерде тұрамын, бұйыртса, үйге шақырайын сіздерді» деп қоямын ғой кәдімгідей ше. «Келіңіздер сол жақта, сол кезде фотоға түсіп, бәрін істейікші» деп, әйтеуір, «Иә, иә, иә» деп кетіп қалғаным бар. Жалпы енді кішігірім история болсын деп айтып жатқаным ғой.